Башыға сәлем, есікті қағып біреу келіп тұр, жүгіріп барып кім екен деп ашып қалсам, күйеуім гүл мен шоколадпен келіп тұр. Қазір күте тұрыңыз дедім да есікті жауып алдым. Ваннаға барып бетімді көпіршітіп жуып алдым. Пудрамды жағып, көзіме карандашымды жағып алдым да соткамды қосып күшті бір видео түсіріп алмайын ба деп есікті қуанып барып ашып қалсам, күйеуім жоқ. Өлі, жаңа ғана бар еді ғой, 5 сағат күте алмаған ба деп звондаймын ғой, қайдасыз деп сөйтсем, күтіп сыртқа шығып кеттім. Кейін де тез шығып күшті жерге апарам деді. Қуанғанымнан жарайды дедім да, тез етіп рабочий формамды ауыстырып алдым да шықтым 5 минуттың ішінде. Қайда барамыз десем, айтпайды, қазір күшті жерге апарам сен деп. Кинорум деген жерге алып келді. Мынандай жер Рудныйда бар екен, білмейді екенмін мен. Ішке кірсек, кіреберісте осында екінші аяқ киім тұрады екен, ауыстырып киіп алдық. Сосын осында келген клиенттерге ұтысты ойын болып жатыр екен. Жеңімпаздарға iPhone 13, фитнес браслеті, көптеген ақшалай сыйлықтар қойылған екен. Толықтай ақпаратты менің инста парақшама өтіп көре аласыздар. Ал мен мәзбін ғой, күйеуім сондай романтик, мені киноға шақырды деп 2 сағат тез өтіп кетті. Үлкен залда бар екен, бұл жерде достарыңызбен туылған күн кештерін ұйымдастырып, өлең айтып, би билеп, тамаққа заказ беріп, керемет уақыт өткізуге болатын жер екен.